Өзімізге оралайық. Ішкі саясат басқармасының ұйымдастыруымен облыстық мерейлі отбасы 2022 байқауының жүлдегерлері өңір басшысы Серік Шапкенттің қабылдауында болды. Облыс әкімі жеңімпаздарға өз ризашылығын білдіріп, сый-сияпаттармен алғыс хат табыстады. Өзіміздің қазақи құндылығымызды дәріптеп, отансүйгіштікке, осы елдікке, адамгершілікке басты тәрбие беретін осы отбасы. Сондықтан осындай істеріміз әрқашан көп болсын деген келеді. Өздеріңізді тағы да үлкен, но жеткен жеңістеріңізбен құттықтаймын. Мерейлі отбасы 2022 ұлттық байқауы еліміздегі ең маңызды отбасылар арасындағы сайыс. Жыл басынан үздік отбасылар сараланып, іріктеп, күзде жеңімпаздар марапатталады. Аталған байқаудың облыстық кезеңіне қатысу үшін қала, аудан аймақтарынан 77 өтінім келіп түскен. 16 отбасы облыстық кезеңге жолдама алып, оның ішінде 4 отбасы топ жарып жеңімпаз атанды. Жастарға жақсы бол дейміз, инаматты ибалы бол дейміз. Өтірік, өшекке алдап. Не болмаңыз? Алдан барыңыз дейміз. Отбасы көбейе берсін, біздерің жолымызды ғып. Осындай мал баққаның арқасында беттен көрініп, сонау бастарымен айналып күні өсінге дейін жақсылықтарыңызды көріп жатырмыз. Рахмет көп-көп. Мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінен Қызылқоғалық Жаңабаевтар отбасы бас жүлдені қан жығасына байлады. Бірінші орынды Исатайлық Сағынғали отбасы иеленді. Жүлделі екінші орынды Индер ауданынан Бейсовтер отбасына, үшінші орын Исатай ауданынан қатысқан Шобалаевтар отбасына бұйырды. Нұрайым Махонова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.